Маңғыстаудағы майы комбинатында тәулігіне 6000 текше метр су тұтататын қондырғы іске қосылды. Бұл Ақтаудағы су тапшылығын азайту үшін жасалған жұмыстың жалғасы. Тамыз айына дейін тағы 2 жоба жүзеге асады. Сөйтіп тәулігіне 20000 текше метр су тұтататын кәсіпорынның қуаты 40000 текше метрге жетпек. Қазір құрылыс монтаждау жұмыстарының 95% аяқталды. Жалпы Маңғыстау атом энергия комбинаты Маңғыстау өңірін ауыз сумен қамтайтын негізгі кәсіпорын. Оның өндірістік қуаты тәулігіне 52000 текше метр. Дегенмен экономика дамып, халық санының көбеюіне байланысты аймақта суға сұраныс күн сайын артып келеді. Это установка обратного осмоса, производительность. Бұл қондырғы теңіздің тұзды суын кері осмос технологиясы арқылы тазартады. Қондырғы тәулігіне 6000 текше метр су тұтатады. Су тұтататын мембраналық сүзгінің өзі екі кезеңнен тұрады. Екінші кезеңі суды бордан тазарту үшін керек. Екі сатылы сүзгіден өткеннен кейін суды резервуарға жинаймыз. Мұның өзі ішуге жарамсыз, яғни пермиат деп аталады. Мұны су тұтату станциясына жеткізіп, сол жерде таза ауыз су өндіреміз.